8-ші желтоқсанда сайлау. Бұл жылғы дауыс беру шығып қалған мәслихат депутаттарының орнын толтыру мақсатын көздейді. Қазір дайындық жұмыстары жүріп жатыр. Келесі материалда толығырақ тоқталамыз. Өзге өңірге қоныс аудару және отбасы жағдайына байланысты мәслихаттарда 8 депутат орнын босатқан. Атап айтқанда, Орал қаласы бойынша 3, Бөкей ордасында 2 және Бәйтерек, Бөрлі, Сырым аудандарында бір-бірден. 11 қазанда басталған кандидаттарды тіркеу жұмысы 13 қарашаға дейін жалғасады. Қазір 33 үміткер тіркелсе, оның 10 саяси партиядан, 23 өзін-өзі ұсынғандар. 13 қарашадан кешкі 6-тан 7 желтоқсан күні 00 уақытында аралығында жаңа үгіт жүргізу жұмыстары жүргізіледі. Жаңа өздерінің жаңа бағдарламаларын таныстырады, жаңа сайлаушылармен кездеседі, әр уақытта өздерінің жаңа сайлау алды бағдарламаларына орай өздері жүзеге асырады. Күнтізбелік жоспарға сай бізде қазіргі таңда аумақтық және округтік учаскелік комиссияның шекаралары, құрамдары жаңа бұқаралық ақпарат құралдарына толықтай жарияланды. Қазіргі таңда облысымыз бойынша 5 аумақтық, 8 округтік және 30 учаскелік комиссияр қызмет атқаратын болады. Қазіргі таңда аумақтық және округтік комиссияның жұмыс атқарып жатыр. Орал қаласындағы нөмірі 23 сайлау округінің құрамы бекітіліп, мүшелер іске кірісіп кеткен. Әзірге үміткерлердің құжаттарымен жұмыс жүруде. Мұнда бір депутаттық орынға 5 кандидат ұсынылып отыр. 23 округ бойынша 5 үміткер құжаттарын тапсырды. Қазіргі таңда комиссия олардың хаттамалары сәйкестігін тексерілді. Активтер мен міндеті туралы декларация ұсынылды. Кандидаттардың сенім білдіретін адамдары тіркелді. Қазір бір орынға 4 үміткерден келіп тұр. Енді кандидаттардың құрамына келсек, олардың 28-і ер, 5-і әйел адам, орташа жасы 37. 29 кандидаттың жоғары, 4-еуінің орта кәсіптік білімі бар. Рауан Дәли, Рүстем Ишанов, Әлихан Есқазиев, Ақжайық ақпарат.